Қазақтың халық жазушысы Сайын Мұратбековтің "Менің қарындасым" деген әңгімесін оқып берейін. Тыңдай отырыңыздар. Менің қарындасым Сайын Мұратбеков. Биыл қысқы демалыста ауылға келгенімде қарындасымның соншалықты тез өсіп, өзгеріп кеткені қатты таңырқатты. Кеше ғана жолда келе жатқанымда оны көз алдыма тіптен басқаша елестетіп едім. Орта бойлы, толықша келген қара торы жүзді, әр кездегі еркек қалпында менімен таласа кетуге дайын тұратын өжет қыз еді. Шолақтау келген сүйкімді мұрны үнемі күлкі нышанын аңғартып, сөйлеген кезде жыбырлап тұратын. Қақ жара өрген қалың қара шашының маңдайы алды бұрымына қосылмай, бұйралана шоқтанып біткен. Осы кейде желбіреген көзіне түсетін, осы бір көзіне түсе беретін тентек шашы кейде менің зығырданымды қайнатып еді. Өз-өзімнен қарындасыма тиіскім келіп кететінде, аяқ асты ашу шақырып, айқайлап ұрса бастайтынмын. Шынымды айтсам, үйдегі уақытымның көбі қарындасыма шүйліге жүріп, үлкендік ақыл айтумен өтетінді. Оның бойынан әрқашан қызға лайықсыз міндеттер тауып, кінәлап ұрсушы едім. Ал ұрысқан кезінде ол көзі жапақтап, бәрін мойындап, үнсіз отыратын да, менің жүзімде сәл жылылық пайда болған сәтте-ақ өзімен қосыла езу тартатын. Сол ақ екен, менің қуақы қылығымен алдаусыратып, ептеп қана еске жылысатын. Егер менен бұрын еске жетіп үлгерсе, айтқан ақылымның түгелді зая кеткені. Әлгіндер жаудырап отырған қарындасын тордан құтылған дала құсындай ойнақшып шыға келеді. Маған қарап тілін шығарып, "Мақтаншақ, үлкен болғаныңа мақтанасың ғой, брррр" деп мазақтап сыртқа қаша жөнелетін. Ол уақытта мен жарылып кете жаздап ызаға булығамын. Артынан қуа шығып, "Қап, келерсің бәлем үйге" деп жұдырығымды түйемін. Кей кездерде оның күнделікті сабақтарын тексеріп қарап, сұраулар беріп, өзімше емтиханды алатынмын. Сұрауларым әрдайым сабаққа пәлендей қатысы жоқ, кездейсоқ болушы еді. Егер қарындасым жауапты дөп қайтара алмай қалса, ұрыстың басталғаны. Бірақ амал не? Ұрсып айтқан ақылымды күле тыңдап жөні келсе, мазақтап кете беретін. Әсіресе осы бір тілін шығаратын әдетті қайдан тапқанын білмеймін. Қанша айтсам да қояр емес. Міне, осындай ерке мінездермен сағындырған сол өжет қарындасым бүгін бір түрлі өзгеріп, жат болып кеткен тәрізді. Жүгіріп кеп құшақтай алар деп тұрғанымда, салмақты басып келіп, сабырлы амандасу да ойымдағыдай болып шықпады. Сонда да болса амандықтың соңынан, "Қалай оқып жүрсің? Әлі емтихан аламын" деп үлкендік әдетіммен ескертіп қойдым. Ол сәл қызарып кетті де, "Дайынмын аға" деді. Қарындасымның қазіргі жүріс-тұрысы да, сөйлеуі де, тіпті езу тартып күлгені де басқаша. Бойы сұңғақтанып, қара торы еркек жүзі ашаңданған, есейгендік пішіні бар, ойнақтап тұратын отты көздері де байсалды, ойлы қарайды. Шолақ мұрнының ұшы үшкілденіп, қырлана түсіпті. Жаңадан тіккізген қызылдырап пальтосы да өңіне жарастық беріп тұр. Бір сөзбен айтқанда, қарындасым тамаша сұлу қыз болыпты. Қыз деген тез бой жетеді деп апамның талай айтқаны есіме түсті. Бірақ мен оның әсем сұлулығынан гөрі тиісе кетуден тайынбайтын ерке қылығын аңсап келген едім ғой. Ойлап қарасам, айтты айтпады, қарындасым бой жететіндей жасқа келіп қалыпты. Енді бір айдан кейін тура 17-ге толады екен. Орта мектепті де биыл бітірмек. Үйге кіріп жайғасып отырған соң да бірнеше рет онымен бұрынғыдай сөйлеспек болып оңтайланып едім, сөзіміз байланыспады. Бұрын қалай жайын қайта-қайта сұрап, таңырқап қызға тыңдайтын қарындасым бұл жолы менің жаңалықтарыма да құмартқан жоқ. Тіптен салдарлы. Әр сөзден соң өзінің сөз жалғап, әр нәрсені сұрай беруіме тура келді. Қай институтқа түсуге даярланып жүргендігін сұрағанымда, "Білмеймін, әлі ойланамын" деді де лажсыз езу тартты.
Ondan соң ойын екі ұшты айтты. Мүмкін ауылда қаларын. Кешкі астан кейін қарындасым сабаққа даярлану үшін түпкі бөлмеге кетті де, біз апам екеуміз ас бөлмеде шай ішіп оңаша қалғанбыз. Апам алдымен менің институттағы қалжайымды, оқуымды, қашан бітіріп қайда жұмыс істеуге баратынымды тізерлеп сұрай бастады. Дәл осы жайларды апам бұрында бірнеше рет сұрап біле тұрса да, бұл жолы әдейі сөз болсын деп отырғаны белгілі еді. Сондықтан бұрын әлденеше айтқанымдай оқуымның бітуіне әлі 2,5 жыл барын. Мүмкін болса бітірісімен агроном болып өзіміздің ауылға келетінімді тағы да айтып бердім. Ауылда болып жатқан жаңалық, өзгерістерді де сөз еттік. Апамнан естідім. Орта мектепті бітірген біздің ауылдың бірталай жастарын колхоз ауыл шаруашылығының түрлі саласы бойынша мамандар даярлайтын техникалық курстарға, жоғары оқу орындарына түсуге даярлыққа жіберіп жатқан көрінеді. Әлгі Дәукенің баласы Нұрлан білуші ме ең? Аса жақсы білмеймін, дедім. Менің сыртта оқығаныма талай жыл болғандықтан, өзімнен соңғы балаларды жақсы білмеуші едім. Осындай демалыстарға келгенімде олар жұмыста болатын. Жасыратыны жоқ, мен де өзімнен кейінгі жастармен танысып, істес болуды ойлаған емеспін. Тек кейбір үлкендердің осы апам атаған Нұрланды мақтағаны есімде. Естуімше, ол өткен жылы орта мектепті бітірісімен өзіміздің ауылдағы электр станциясына жұмысқа кірген. 3 айдай монтердің көмекшісі, онан кейін монтер болып істейді дейтін. Нұрлан қазір қайда істейді? Деп сұрадым. Станцияда тікенек дейме, не деуші еді соның көмекшісі. Жап-жақсы еңбек етіп табысы да мол. Бір үйдің иесі болып қалған баланы колхоз енді 3 жылдық оқуға жібергелі жатыр, деді апам жақтырмаған пішінде. Бет алды оқи бергенің несі жақсы дейсің? Мен апамның сөз түркінін түсіне қойдым. Ол кісінің ойынша менің ауылға сирек келуім, өткен жаздағы практикамды басқа колхозда өткізуім, далада жүріп жаттауыр болып кеткендіктің салдарынан деуші еді. Көрші кемпірлермен сөз сырласа отырып: "Ей, көрші, ананың көңілі балада, баланың көңілі далада" деп бұрынғылар бекер айтпаған екен, деп талай күрсінген есімде. Міне, Нұрлан туралы сөз қозғағанда көмейінде осы ойлар жатқан болар деп түйдім. Біреудің баласында не жұмысы бар десеңші? Оқыған дұрыс қой апа, деп мен Нұрланға шын тілектес екенімді білдірдім. Жауабым апама ұнамай қалды білем. Бір шыны шайды ішкенше төмен қарап үнсіз отырды. Ескірген бәтес орамалымен тершіген маңдайын сүртті де, үстіңгі жағын қымтам жабылмаған терезеден сыртқа қараңғы түнге қарады. Әлимаға қатты сөз айтып, ренжітіп алып жүрме, деді әлден уақытта бағанадан бері айта алмай отырған сөздерін түйіндеп. Тосын айтылған бұл сөзге мен не дерімді білмей аңтарылып қалдым. Бұрын қарындасыммен ұрысқан кездерінде әсте арамызға түсіп көрмеген. Кей уақыт Әлима жылап кеп мені шағыстырғанда: "Ештеңе етпейді, өз ағаң ғой, сен жаман болсын дей ме?" деп жұбататын. Ал апамның қазіргі сөз сыңайынан Әлимаға алдын ала араша түсіп отырғанын жақсы сезім. Менің ұрысуыма енді жол бермейтіні анық еді. Аз да болса көңілім кірбің салып қалғандай. Қазбалап ештеңені сұрағанда жоқпын, сұрағым да келмеді. Ертеңіне түсте қарындасым мектептен тұнжырап, өте көңілсіз қайтты. 10 класстың сабағы ауыр тиіп жүрген болар деп мазалаған жоқпын. Оқу құралдарын қойған жерден өзім барып оның күнделігін тауып алғам. Менің қимылымнан көз айырмай отырған Әлима бозарып кетті. "Аға, иесінен рұқсат сұрамайсыз ба?" деді салмақпен, ақырын ғана. Ыңғайсызданып қалдым. Сыр бермеуге тырысып: "Мен сенің бөтенің емеспін. Рұқсат сұрамау міндет емес", дедім. Мұнан әрі оған еш көңіл аудармастан күнделікті ақтарып қарай бастадым. Жаңа ғана бетімен қызғарып кепкен ашуым қайтып, еріксіз ризалық білдіруіме тура келді. Күнделіктің
алғашқы беттерінен бастап кілең бестік бағалар тізіліпті. Тек бүгін ғана физикадан 3 алған екен. Қарындастың жабырқауын осыдан болар деп ойладым. Өзің алтын медалға кандидат екенсің ғой, дедім көңілін ауламақ болып. Ештеңе етпейді, бүдіріштегі немене? Әлимада үн жоқ. Сұп-сұр болып орнынан қозғалмай отыр. Әлгінде көзінен байқалған қалжырауы мен шаршағандық мұңға айналыпты. Әлима, саған не болған? Әлде біреу ренжітті ме? Қарындасымның сүйкімді жұмыр иегі діріл қағады. Мөлдіреген жас бетінен жол сырғып барып тамып кетті. Ештеңеге түсіне алмай, мен күнделігін орнына қоя бергенде, арасынан 4-ке бөлінген сурет сырғып кеп аяғымның астына түсті. Еңкейіп ала бергенде, аға, өзіме беріңіз, жаным аға, деп жылап келіп қолыма жабысты. 4-ке бөлінген жігіт суретін анықтап көре алмастан қарындасыма қайтып бердім. Не дерімді өзім де білмедім. 2 күн өткенше қарындасым маған үлкен жұмақ болды. Өзімді қапаландырған жайды сұрауға еш мүмкіндік болмады. Мен жанына жақындасам болғаны, ұялатын болу керек. Әр нәрсені сылтауратып Әлима тайып отырады. Оның бер жағында маған шынын айтпайтындай да түр көрсетті. Тас түйін болып бекініп алғандай. Амалсыздан қолайлы бір кезді күтіп, сабыр етуіме тура келді. Түпкі бөлмеде оңаша кітап оқып отырғам. Күн сәскеден ауып қалған. Бір кезде терезе алдынан жас жігіт пен аласа бойлы сары қыз өтті де, аздан кейін сыртқы есік қағылды. Әлима көрші бөлмеде ыңылдай әндетіп жүріп, ести қоймаған соң шығып есік аштым. Мені күтпеген болу керек, қыз да, жігіт те қысылып қалды. Екеуі қосарлана амандасты да Әлиманы сұрады. Үйде екенін айтып, ішке шақырғанымша болған жоқ, дабырымызға қарындасым да шықты. Алдымен маған қарап қызарып кетті де, артынша есік алдында ыңғайсызданып тұрған жас жігітке бұрылды. Спортшылардың шолақ тонын киген бойшаңдау, қара торы жас жігіт кінәлі жандай төмен қарап үнсіз тұр. Нұрлан сенен кітап сұрай келді, деп жігіт үшін жауапты аласа бойлы сары қыз берді. Кішірек көздері Әлимаға жаудырай қиыла қарап, имене батылсыз шыпырлықтайды. Жүзінде жұмбақты бір сыр бар сияқты. Ал мен сенімен бірге сабақ оқығалы келдім. Өз-өзінен дірір еткен қарындасым тістене тұрып әзір етті. Қандай кітап керек? Сыбырлағандай ақырын сөйлеп. Енді сәл болса жылап жіберетіндей көрінді. Нұрлан не дерін білмей сипалақтап қолайсыз жағдайда қалды. Қарындасымның осы сәттегі маған бір түрлі жат, оғаш мінез көрсеткенін ұнатқан жоқпын. Мұның қалай Әлима? Алдымен жолдастарыңды үйге кіргізіп, сонан соң жөн сұрамайсың ба? Қане Нұрлан, үйге кір, деп осы жерде өзім өктентіп кеттім. Нұрлан бөлмеге кірген соң да қипалақтап бірден отыра қоймады. Өте асығыспын, қазір кетпек едім, дей бердім. Бұл сөзінің әлде маған, әлде Әлимаға арналғанын түсіне алмадым. Сонда да өзара қысылмай еркін сөйлессін деген оймен түпкі бөлмеге кіріп кеттім. Неге екені белгісіз, көңілім тыныштық тауып отыра алатын емеспін. Есік пен төрдің арасында арлы-берлі жүрдім де қойдым. Күнбатыс жақтағы жалғыз терезеден әлсін-әлсін сыртқа қараймын. Бұл терезеден ауылдың батыс жақ бір бөлігі және станцияға қарай баратын тас жол анық көрініп тұрушы еді. Осыдан 2 жыл бұрын тас жолдың екі жағына мектеп оқушылары отырғызған жас теректер де бұл күндері де бой тартып көзге ыстық көрінеді. Тас жолға қараған сайын оқуға алғаш аттанған кезім ойыма түсетін. Анық есімде, анау төбенің күншығыс жағындағы жол бұрылысында машинаға отырғаным. Басқалармен бірге мені мектептес құрбым Сәуле де шығарып салып еді. Сондағы Сәуленің қош деп машина соңынан телміре қарап ұзақ тұрғаны әлі күнге көз алдымда. Ол екеуміз айлар бойы қатты алыс тұрдық. Сәуле ауыл туралы, ондағы жаңалықтар жайында көп жазатын. Ал мен болсам,
өзің көрген жоқсың, қаланың жаңалықтарын қалай жазамынды сылтау етіп жауапты немқұрайды шолақ қайтарушы едім. 7 айдан кейін менің ең соңғы хатыма жауап келмеді. Мен де қайтып хат жаза қоймадым. Осылайша арамыз үзілген еді. Кейін ауылға келгенде естідім. Сәуле көрші колхозда тұратын бір үйге тұрмысқа шыққан екен. Жүрегімде ауыр мұң пайда болды. Мен оны сүйетінімді сонда ғана сездім. Амал не? Қолда барда алтынның қадірі жоқ деген ғой. Тек жастық шақтағы достықты еске түсірумен ғана тынғаным. Сондағы Сәуле мені шығарып салып қоштасқан тас жол терезенің алдында ескерткіштей болып қалған. Қазір сол жолдың үстінде тығыршық қатқан қос атты шана әлегімді күтіп тұр. Үстіндегі буып түйген жүгіне қарағанда алыс сапарға жүретін жолаушынікі тәрізді. Онан арды мұнарланған қысқы аспан буланған әйнек сияқты бұлыңғыр тартады. Біраздан кейін терезенің алдынан әуелі бұлтталандай асығып аласа бойлы сары қыз, артынша іле-шала киінген қарындасы мен Нұрлан өтті. Сағатына қарап қойған Нұрлан әлденен айтып асықтырып барады. Әлима бағанағыдай емес, оның айтқандарын үнсіз тыңдауда. Бұлар сол жүріспен ешқайда бұрылмастан әлгі жол үстінде тұрған жалғыз шанаға жетті. Ол жерде екеуі біраз тұрды. Әлима тұқиған қалыпта Нұрланның омырауын шұқылап тұр. Нұрлан болса сәл еңкейе бере басын тез көтеріп алады. Ат басын сіресе тартып отырған адам ақырындап жүре бастады. Нұрлан біресе жүргіп бара жатқан шанаға, біресе Әлимаға қарап жалтақтайды. Кенет ол маған қызғанышты да ерекше бір сезім тастап, Әлимаға оқыс еңкейді де шана соңынан жүгірді. Қос ат шананы алға сустырып ала жөнелді. Апамның әнеукүнгі айтқаны рас болды. Қап, маған неге кірмей кетті, әлі ұялды ма екен деп ойладым. Қарындасым сол орнында қыбыр етпестен шана соңынан қол бұлғап қала берді. Мүмкін көзіне жас та келген шығар болар. Маған қош деген сыбырлы үні естілгендей сезілді. Үйде тұрып жүзін көрмесем де қарындасымды қатты аядым. Қарап тұра беруге дәтім жетер емес. Күрсініп барып диванға жата кеттім. Шым-шытырық ойлар маза бермейді. Барлығы да қарындасым туралы. Бөлмеге кірген апам не екенін білмеймін. Мен ұйықтап жатырмын деді ме, болмаса тыныштықты бұзғысы келмеді ме, әйтеуір есік алдында біраз үнсіз тұрды. Жүзінде бұрын мен байқамаған әжімдер пайда болған. Жайлап жүріп келіп стол үстіндегі кітапты ақтарды. Нұрлан оқуға кетті, деді әлден уақытта қапаланған көңілмен. Оқығаның дұрыс қой. Бұл жолы да апам менің жауабымды ұнатпады. Көп уақыт үнсіз отырды. Бір кезде терезеде алдынан жүгіре басып қарындасым өтті де екі иіннен алқына дем алып үстімізге кірді. Тіптен біз күткендей емес. Балғын жүзінде қуаныш ойнап тұр. Келген бойда апамды қапсыра құшақтап бір айналдыра билеп шықты. Апам ыңғайланып әлденен айтпақ болып еді, бірақ Әлима ықырық бермеді. Апатай керек жоқ, ештеңе айтпаңызшы. Сіз қалай десеңіз де бәрібір, мен оған сенемін, деді апамның құлағына жалынышты сыбырлап. Қарындасының сол баяғы еркек қалпына байсалдылық еніп, сұлулығына басқаша бір жарастық беріп тұр. Тек көзінде ғана жан білмес терең сыр бар тәрізді. Алғашқы махаббатың сәтті болсын, қарындасым деймін іштеймен. Сіздердің тыңдағандарыңыз қазақтың керемет повесть жазушысы Сайын Мұратбеков ағамыздың менің қарындасым деп аталатын әңгімесі. Келесі жолда осындай керемет қазақтың жазушыларының әңгімелерін тыңдаларыңыз келсе, комментарийге жазыңыздар, мен каналымды қолдаңыздар. Және де лайк басыңыздар. Мен басқа да видеоларымды көріңіздер. Мен өлең айтамын, бұл енді сонымен қатар бүгіннен бастап мен ақындардың, жазушылардың өлеңдерін, әңгімелерін оқысам деген ойдамын. Өз ой пікірлеріңізді комментарийге қалдырыңыздар. Қазақ баласын қолдап отырыңыздар. Видеоларымды көріп жүріңіздер. Ал сау болыңыздар, кездескенше. Бұл менің қарындасым деген
сайын Мұратбек ағамыздың әңгімесі болатын. Сіздерге ұнаған болар деген ойдамын.